Так, екінші мәселе. Короче, мынаның іші нагарланады, жаңағы мынау қатып қалады, мынау, в общем, жұмыс істемей қалады. Бұл неге нагарланып жұмыс істемей қалады дейсіздер ғой. Так, мынау былай, мына жерден маслоотделитель бар, мына екеуінің ортасында, екі головканың ортасында. Мына екі бес, менде үштікке қатысы жоқ бұның, үштікте ондай жоқ, бұндай система басқа онда. Короче, мынадан май, ауамен бірге май шығады, жаңағы газ ғой, отработавший газ. Мына жерде сапун тұрады, сапуны бұның мынандай, міне, сапуны. Менде оригинал тұр, Моторкрафт деген. Қарамайды енді, ол оригинал, китайский, бәрі бірдей. Короче, мынау мынада тұрады былай, мына жерде, мына шлангіде тұрады. Короче, мынадан отработавший газ келеді да, мынаған келеді, мынадан шығады, сосын былай мынадан шығады тек мынаған. Елки. Короче, міне, мына жақта, мына кузов жақтан бір шланг келеді, абсорбердің шлангісі. Абсорбердің шлангісі келеді. Мынау жаңағы воздуханда тұрған отстойник, мынау бензиннің, бұл ауасы, бензиннің пары. Короче, бензиннің ана бактегі лишний ауа осымен, осы арқылы жұмыс істейді. Мынау келеді, мынаған келеді да, мынау клапаны бұл да гофрада тұрады екі бесте. Үштікте де осындай система бар. Короче, бұдан шығады да, жаңа сапунға барады. Былай қойып қояйық. Сапунның мына үстіне келіп тұрады былай. Короче, бұл мына жақтан да келеді ауа, мына жақтан да келеді. Мына жақтан маймен жаңа отработавший газ келеді, мына жақтан жаңағы ана бензиннің пары келеді. В общем, мынадан сорады ол. Короче, ол сорады да, былай қылады. Так, мынау төңкеріп қойдым, короче, шатаспаңдар. Мынаның астында мынандай трубка бар, осыған келеді да. В общем, жаңа бензиннің парымен не бірге келеді енді, отработавший газ осыған келіп, осы сорады. Короче, мынау через мынау арқылы бүйтіп ішінде не бар, канал бар, сол арқылы паукке түседі. Паукке келгеннен кейін, в общем, май жіберсе, анау сапунның ұстамай май жіберсе, майды сорады да, мынаған лақтырады ғой. В общем, мына неге нетеді жаңағы, в общем, жаңағы май жегенде осыны май жеп кетеді, май жейді, бұдан да май жейді. Короче, в общем, осылай системасы.